Саламатсыздар ма оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 2071-ші есебін шығарамыз. Теңдеулер жүйесін шешіңдер делінген. Олай болса, бірінші теңдеулер жүйесінен мен бірінші теңдікке қарайтын болсам, x пен y-дің қайсы бірін тауып алуым керек. Мен бұл жерде x-ті тауайын. X-іміз тең болады, 4 минус y болады. Плюс y-іміз теңдіктің келесі жағына өткен кезде минус y болады. Енді осы тапқан x-ді мен қайтемін, мына тұрған x-тің орнына алып келіп қоямын. X-іміз 4 минус y болды. Және де көбейтеміз, y тең болады 4-ге. Жақшаны ашып көбейтеміз. Y пен 4-ті көбейтейік, 4 y, y пен y-ті көбейтейік, минус y квадрат тең болады 4-ге. Біз бұл жерде стандарт түрде жазатын болсақ, минус y-тің квадраты плюс 4 y, мына тұрған 4 теңдіктің келесі жағына өткен кезде минус 4 болады, тең болады 0-ге. Вот, енді біз бұл жерде мына y квадраттың алды минус тұр, енді осыны плюс болды үшін мен қайтемін, минус 1-мен көбейтіп жіберемін. Сол кезде плюс y квадрат болады, минус 4 y болады, плюс 4 болады, тең болады 0-ге. Енді бұл жерде біз жақсылап қарайтын болсақ, бізде формула көрініп тұр. Қандай формула дегенде, 2 өрнектің айырмасының квадраты. Өйткені 4 бізде 2-нің квадраты бола алады. Бірінші өрнегіміз y болса, екінші өрнегіміз бізде 2 болады. Және осы 2 өрнектің айырмасы, оның квадраты. Тексеріп көрейік, y-тің квадраты шығады. 2 мен y-ті көбейтем, 2 y, 2 еселемін 4 y болады. 2-нің квадраты 4 болады, өте дұрыс болды. Тең болады 0-ге. Енді біз бұл жерден y-ті табу үшін қайтеміз. Y минус 2 тең болады 0-ге деп жазамыз. Яғни y-іміз тең болады 2-ге. Бізде теңдеудің жауабы y-2-ге тең болады. Енді осы тапқан y-ті біз қайтеміз. Осы тапқан y-ті мына жердегі міне y-ге қоямыз. Сол кезде бізде не табылады? X табылады. 4-тен азайтамыз 2-ні, тең болады 2. Яғни x-тің мәні де бізде не екен? 2-ге тең болады екен. Келесі бізде екінші есеп. Алдымен есебіміздің берілуін жазайық. Аға бұны қосқанымыз 2-ге тең, ал мен бұны көбейткеніміз минус 48. Дәл бірінші есеп сияқты шығарамыз. Мен бірінші теңдіктен аны тауып алайын. Немесе бұны тауып алайын. Бұны табатын болсам, 2 минус а болады. Енді осы бұны қайтемін, алып келіп, мына жердегі тұрған баға қоямын. А көбейту, бұның орнына 2 минус а қоямыз. Тең болады минус 48. Жақшаны ашып көбейтейік. А мен 2-ні көбейтеміз 2а. А мен а-ны көбейтеміз минус а квадрат. Тең болады минус 48. Мына жердегі минус а квадратты теңдіктің келесі жағына өткізетін болсам, плюс а квадрат болады. 2а-ны теңдіктің келесі жағына өткізетін болсам, минус 2а болады. Минус 48 тең болады 0-ге. Енді бұл жерден біз қайтеміз? Квадрат теңдеуді табу үшін біз дискриминант табамыз. Дискриминант табу үшін бізге а, б, с керек. А бізде 1 болады. А квадраттың алдындағы бізде а. Б бізде а-ның алдындағы коэффициент минус 2. С бізде бос мүше, яғни минус 48. Дискриминант табу үшін формуламызды есімізге түсірейік. Б-ның квадраты минус 4 а с. Б бізде минус 2. Минус 2-ның квадраты 4 болады. Минус 4 көбейту. А бізде 1 көбейту. С бізде минус 48. Тең. Енді мына жерде жазамыз 4. Мына 48-дің алдындағы тұрған минус пен 4-тің алдындағы минус бізге бірігіп плюсті береді. 4 пен 1-ді көбейтем 4. 4-ті 48-мен көбейтеміз. Мына жерге көбейтейік. 48 көбейту 4. 4-тегізім 32. Екісін жазамыз. Шойда 4-4-м 16. 16-ға 3-ті қосамыз. 19. 192. 192-ге 4-ті қосам 196. Енді біз қайтеміз, а1-ді табамыз, яғни бірінші түбірі бізде формула бойынша минус б қосылған түбірдің астында дискриминант бөлінген 2а. Тең, бізде б-міз минус 2,
және де формуланың мүнесіне плюс 2 болады қосылған. Түбірдің асында 196-дан түбір шығаратын болсақ 14 шығады. 2 көбейту аның орында бізде 1 бар. 2-ге 4-ті қосам, 16, 14-ті қосам, 2-ні 1-мен көбейтсем 2, 16-ны 2 бөлсем 8. Яғни біздің бір түбіріміз 8 шығады. Енді екінші түбірімізді табатын болсақ, а 2 кем болады? Минус b, минус дискриман түбірдің астында. Бөлінген 2a. Тен, b бізде минус 2, және де бұның алдындағы минус есептейтін болсақ, плюс 2 болатын. Азайтамыз, дискриман бізде 196, түбір шығарсақ 14. А бізде 1, 1-ді 2-мен көбейтемін 2. 2-ден 14-ті азайтамын, минус 12, минус 12-ні 2-ге бөлсем минус 6. Біздің екінші түбіріміз минус 6-ға тең болады екен. Келесі. Келесі бізде үшінші есеп. X пен Y-тің қосындысы 3-ке тең, X пен Y-тің көбейтіндісі минус 10-ға тең. Вот. Бұл жерде де дәл солай, бірінші теңдікте мен Y-ті тауып алайын. Y-ті тауатын болсам, Y тең болады, 3-ден азайтамыз X-ті. Енді осы тапқан Y-ымызды мына Y-тің орнына қайтеміз, қоямыз, е? X көбейту, 3 минус X Y-тің орнына қоям, тең болады, минус 10-ға. X пен 3-ті көбейтеміз, 3X минус, X пен X-ті көбейтеміз, X квадрат тең болады минус 10. Тасқамызды жоғары көтеріп алайық. Слишком кетіп қалды. Енді біз қайтеміз, мына X квадратты теңдіктің келесі жағына өткіземіз. Плюс X квадрат болады. Мына жағын өткізіп отырмыз ғой. 3X-ті теңдіктің келесі жағына дәл солай өткіземіз. Минус 3X болады және де минус 10-ымызды ұмытпаймыз. Тең болады 0-ге. Бізге дискриман табу керек, ол үшін біз қайтеміз, а бұл саны белгілеп аламыз. А бізге x квадраттың алдындағы сан 1. Бұл бізде x-тің алдындағы сан минус 3. Сол бізде бос мүше минус 10. Дискриман тең болады, формуламызды жазатын болсақ, бұның квадраты минус 4 асы тең. Бұл бізде минус 3, минус 3-тің квадраты 9 болатын. Минус 4 көбейту, а бізде 1 көбейту, сал бізде минус 10. Тен 9. 10-ның алдында бізде минус бар, 4-тің алдында минус бар. 2 минус 1-гі бізде плюсті береді. 4 пен 1-ді көбейтеміз 4, 4-ті 10-ның көбейтеміз 40. 9-ға 40-ты қосамыз 49. Енді мәжерден іздеміз, біз x1-ді табамыз. x1-дің формуласын жазатын болсақ, минус b қосылған түбірдің астында дискриман. Бөлінген 2а. Тен. Бұл бізде минус 3. Формуланы минусмен плюс 3 болады. Қосылған. Дискриман бізде 49. Түбір шығаратын болсақ 7 болады. 2 көбейту а бізде 1. 3-ке 7-ні қосам 10. 2-ні 1-мен көбейтем 2. 10-ды 2-ке бөлем 5. Яғни біздің квадрат теңдеуіміздің бірінші жауабы 5. Келесі екінші жауабын шығаратын болсақ. X2-міз тең болады. Минус дискриман, минус B. 2A. Бұл бізде минус 3. Формуланы минусмен плюс 3 болады. Минус. Дискриманды 49. Түбір шығаратын болсақ 7. Бөлінген 2. Тең. 3-тен 7-ні азайта минус 4. Минус 4-ті 2-ге бөлем минус 2. Біздің екінші түбіріміз минус 2-ге. Тең бола алады екен. Келесі бізде төртінші есеп. Y пен Z-тің қосындысы минус 5-ке тең. Y пен Z-тің көбейтіндісі 6-ға тең. Бірінші теңдеуде мен Z-ті табатын болсам, Z тең болады. Минус 5, минус Y болады. Енді осы Z-ті қайтемін, мына тұрған Z-ке алып беріп қоямын. Y көбейту, минус 5, минус Y тең болады 6-ға. Жақшан ашып көбейтек, Y пен минус 5-ті көбейтеміз, минус 5 Y.
минус y пен y-ді көбейтеміз.